Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл тарихшымен сұхбат бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Белгілі журналист, этнограф. Әсіресе мынау 20-шы ғасырдың басындағы Алтай ауған көшке ендеп, тереңдеп жазып жүрген бір жақ досымыз, әріптесіміз Бейсен Ахмет. Беке, мынау қым қуыт уақытта әсіресе жаз кезі бір өте бір адам уақыт жетпейтін шақ, шаруа басты шақ, сол кезде уақыт тауып келген көңіліңе әуелі азаматта алғысымды білдіремін. Енді мынау алғашқы сұрақтың әлхамын мынадан бастасам деймін. Жаңа да шығын шығарып өтіп кеттім ғой. Мынау өзің әрбір адамның есімі аталған кезде ол жазып жүрген тақырыптар бой көтереді. Өзіңнің есіміңді еске алған кезге бір көтерілетін, санаңа көтерілетін тақырып бұл Алтай ауған қазақтың тағдыры, олардың қазіргі Түркиядағы зәузәтінің тыныс тіршілігі, өзің барып, аяғыңмен барып түсіріп, жазып, солар хақында ақпар беріп жүрген азаматсың. Енді мен әр нәрсенің ақ иесі болады дейді. Осы тақырыпта сөйлеуге сен қақылысың ғой деп есептеп отырмын, сондықтан да осы студияға шақырып отырмын. Жалпы мына өзіңіз білесіз, қазақ тарихындағы ең бір трагедиялы, ең бір алас күлесі көп, өкініші көп жоталы тақырыптың бірі бұл 20-шы ғасырдың басындағы ахуал. Сондағы қазақтардың тағдыры, мынау Шығыс Түркістан, Алтай бетін деген қазақтың бір андағай тақырыбы бар, шетін тақырыбы бар, Алтай ауған көш бар, алғашқы көш бар. Енді бұл жалпы бұл көш не себептен ауды, қалай болды алғашқы көш, қалай басталды? Енді мынау Елісханнан басталған көшті білеміз ғой, бірінші көшті. Осы қақында кеңірек таратып айтып берсең, ары қарай біз мынау көштің сиклді жалғастарына қақында бүгін тағы да тоқталатын боламыз. Ондан енді мен құрметті көрермендер, аман болыңыздар, онда мен бастай берейін. Бұл жерде мен өзімше төрт көшті біз бүгін талқыласақ деп ойлап отырмын. Біріншісі жаңағы 1941 жылы қыркүйек айында Үндістанға өткен Елісхан батыр бастаған көш. Оны білесіздер. Екінші көш 1951 жылы 25 қазан күні тағы да Үндістанға қарай, Кашмирға қарай өткен көш. Ол сол кездегі мынау Сұлтан Шәріп Зұлхаұлы, Қалибек хәкім, Құсайын тәйжі, соны біраз мықты адамдардың бастап өткен көш. Бұл екінші көш. Үшінші көш дегенде 1954-63 жылдар аралығында Қазақстанға, соның ішінде Кеңес одағына өткен көшті деп айту керек. Одан кейінгісінде өздеріңіз білесіздер, 1990 жылдары өздеріңіз бастаған көш, тәуелсіздіктің алдарында басталды енді ол. Енді бұл Елісхан батырдың 1941 жылы көші қалай басталды? 1927-28 жылдары мына Шыңжаңдағы губернатор алмасты. Яғни әскери төңкеріс болды да, ол жерде Ян Цзишин деген генерал кетіп, орнына Жемшірін деген адам келді. Мен енді таза қазақша әуенмен айта берейін, өйткені орысша дыбыстап қайтемін. Ол келгеннен кейін бірінші сол өңірдегі бетке басар адамдар тазалай бастады. 1928-27 жылы билікке келгеннен кейін 1928 жылы Зұлха батыр өлтірді басын. 13 күн Алтайдың Сарсынбай қаласындағы қаракөпірге іліп қойғанын елдің бәрі біледі. Сосын кейін 1929-30-дан бастап бір жағы жаңағы террорлық күшейгеннен кейін, енді бір жағы табиғаттың түрлі апаттары көбейе бастағаннан кейін халықтың бір бөлімі Алтайдағы мына Ерен қабырға Баркөл жеріне қарай ауды. Міне
34-35 жылдар бул дендеп кетти. Мысалы сол кезде социалдан мазасыздык басталды. Иә, мазасыздык басталып тургой. Көрдүңүз, рефрессия басталды, бийлик өзгөргөндөн кийин. Сонун мен 1932 жылы жагы Элскан Батырдын аулу сол кезде Элскандын акеси Алп Жамысбайулу деген Баркөлдө отуратын эди. Ону мен билетин себебим биз туура сол кистер өмүр сүргөн жерде тууп өстүм мен. Иә. 1932 жылы Алп Батырдын аулун жагы Камандиягынын сол кездеги аскерлер барып шатты. Сол жерде 117 адам өлөт. Жагы аскери жорукта жүргөн Элскандар аман калат да. Bir yıldan kiyin Elskan akesine as berip endi özü osı özünün akesin jağı elde kırgındagan adamdarga karşı soğus toktatpaytındığın jarıladı. Sol jılı olar mına Gansu Çinhay dep koydu go ışkı Kıtayga karay Tibet jakka karay awıp ötöt. Mine sonda kördüñüz Altaydan Eren kabırga arkalı Barkölge Barkölden Gansu Çinhay provinsiyasındagı anau жаңагы өзүбүз айтып жүргөн Саржон деп койду го. Гималай Тибет жотасынын төбүнө барып булар орногот. Сол кийин онун артынан 38-39 жылдар тагы да 3-4 түркүн көшүп барат. Былайча айтканда кеми 30-40 миңдай адам көшүп барат. Чинхай Гансуга. Буну айтып атуу керек. Сондо ал ана көшүп барып Чинхай Гансуга барып коныстанып отурмас ба? Коныстанып сол жерде отуруп үйткөн ошол жерде. Тибеттин территориясы болуп эсептелеби? Ошол жерде Тибеттин территориясы болгонда ошол жер бер жагы Гансу Чинхай жагы негизинен дунгандар турат. Ону сол кездеги мынау Көмендаң деп коёт Кытайдын. Сол кездеги солардын әріптестері бірге жұмыс жасайтын Жан Жешинин Жан Кайши деп койдук булар. Жан Кайши деп бизчи. Сонун адамдары жагы мына Мавфан Мажунгин деген Dungan militaristler sözünü tutup durdu. Onlar sonları balgandan gelip, Müslüman biz deyip, biz kadimgi deyip, Kur'an'a kol koyup bari. Sosun onlar jer berip, akırındap sözü ornalaskan. Sonda bu jerde beke mına matip bar koy, mına karsı bolup, sol jaga köşüge karsı bolup durgandak jagday ne nerse? Neliktin bolup dur ol? Ne üçin köştü degende olar şın aytkanda Şınjaŋdagı terrorluk bilip olarga mümkündük bermey koydu. Olar el başçılarının bärin ustay bastadı. Сосын сөйтүп жүргөндө 1937 жылы Чыңгызсай деген адам губернаторлукка келди. Чыңгызсайды өзүңүз билесиздер. 33 жыл келген, 33 ба? Окс келген жыл. Ол Москвада болган кадимги Сталиндин колунан партиянын билетин алган адам, коммунист. Ол КПСС коммунист, ол баргандан кийин партиянын алтылы саясаты деген саясат жүргүздү. Ал саясат деп коёт сол Шыңжаңда жүргүзгөн. Сонымен бірге олар 37-38 жылдары осы кеңес одағында үлкен қудалау болды ғой. Иә. Сол Шынжаңда да болды. Өйткені ол Сталиннің сол кезде бұйрығын атқарды. Мен бұны зерттеп көрсем, бұл жағдай Моңғолияда да болған екен. 37-38 жылы біздің қаншама қандастарымыз сол жақта да есіркеу деген атпен болды. Есіркеу деген емес, репрессия. Репрессия болды, иә. Моңғолия есіркеу. Сөйтіп террорлық билік келгенден кейін мына кеңес одағының үшкіруімен жаңағы ол жақтағы Шыңғысай үкіметі қазақтардың мықты басшыларының барлығын жинап бір бөлімін өлтірді, ол өтірік емес. Сөйтіп елде салықты көбейтті деген сияқты қазақтар тұрған жерге мазасыздық кетіп, олар тыныш жер іздей бастады. Сол кезде олардың есіне жаңағы Бөке деген батырды білесіздер өздеріңіздер, 1887 жылдары Тибет жерінде қайтыс болған кісі. Ол кісі сол жаңағы сол жаққа барып тыныш жер іздеп Ласаға шекініп барып сол жерде қастандықпен өлген адам. Сол кісінің жолымен Тибетке барып бұлар Тибеттің іргесіне барды ғой енді Чинхай Гансу провинцияларына орналасты қазақтар. Ол жерде қанша аялдаған? Ол жерде олар 10 жылдай тұрды. 10 жылдай тұрды. 10 жылдай тұрды. Әрине сол жерде Тибеттіктер, таңғыттар, бұл Тибеттікті халық, сосын моңғолдар бәрі араластырған еді. Сосын сала деген ұлт болды, өздеріңіз білесіздер, сала деп қояды. Мына кезінде Өзбекстан жақтан көшіп кеткен халықтың тұқымдары түріктекті халық оларды. Мұсылман халық. Бірақ ол жер оларға жайлы болған жоқ. Өйткені жаңағы ол жерге барғаннан кейін жаңа тоңған билігі оларға жан таптырмады. Мысалы бірақ нәрсе айтайын, мысалы сол жерде сонда барып қоныстанған қазақтың шамамен саны қанша? 40 мыңға жетеді. 40 мыңға жетеді ол жерде. Иә. Сол жерге барып енді бәрі қоныстанды, сол жерде билікпен келісті. Сосын Дунган әскери үкіметі
Bular балдарыңызды оқытып береміз деп. Бір жолда, сол жақта тұрған балдар қазақтардан 600 бала жинап алды. Ол ма Шенхайдың Жаңе деген қаласы бар. Қазір Жаңе деген үлкен қала. Сол жерде оларды оқытамыз деп аппараттағы сосын құлдыққа салады оны. Егінге салады, тоқымашылық фабрикасына салады, сосын енді еті жеп тауда жүрген балдарға жүгер жармасын берген кезде іші өтеді, ауырады, сонымен жаңа 600 баланың 500 баласы сол жерде қырылып қалады. Құдай-ау, не дейді? Сол жерде қазір Хазуата Вава Фунтен деген жер бар. Қазақ балаларының қорымы, зираты деген. Сол жерде жатыр мысалы. Сонда қаншама адамдар сол жерден қайтыс болды және сүйтіп балдары жаңа оқуға деген әкеткеннен кейін ұзын аяқты балдарын үкімет жинап алып, кейбіреулерінің құралдарын жинап алғаннан кейін қазақ не құрал жоқ, не көлік жоқ, не балалары жоқ, байланып қалды мына жерде. Құлдыққа түсіп қалды шындығын айтқанда. Сөйтіп анау кеп тарланы тажылайды, мынау кеп тарланы тажылайды, жағдай қиын. Мысалы, мына өздеріңіз білесіз, анау қара жорға билейтін Арыстан Қажы деген ағамыз бар ғой. Ол кісі сол Соқа батырдың немересі ғой. Сонда сол кісілер сол жерде өмір сүрген кісілер. Баркөлде туып, 10 жылдай сол жерде өмір сүрдім дейді. Сонда өзінің Ораз деген бір досын айтып отырады ол кісі. Сонда жаңағы мал жайғызып қояды екен ол дүнгендер. Жаңа құлдыққа барған балдар ғой. Иә. Сол жаңағы жерде кетіп бара жатқан кесеткені, сондай нәрселерді ұстап жеп, жаным қалды деп айтып отырады дейді. Кейін Ұстамбұлда қайтыс болған кісі мысалы. Вот жена қарапайым бір мысал. Сосын өздеріңіз білесіз, осы мәдениет порталы ма, тарих порталы ма кезде Баркөлге барып бір Әнипа деген әжем түсірді. Сонда сол көшіп бара жатқандағы қырғында дүнгендердің олар қалай қаншама балдар қалай олжалаған сол кезде айтып отырушы еді ғой. Сол YouTube-та тұр осы тарих порталының YouTube-ына мен көргем. Сонда да айтылады. Мысалы жаңағы Сұлтан Шәріптің ауылының өзінен 70 қанша баладан 16 бала тірі ғана қалады. Ол шындық, ол бәрі болды. Осындай қиын жағдай болды бұл жерде. Бұл бірінші көш. Жоқ, бірінші көш. Енді бірінші көш басталған жоқ. Басталған жоқ. Иә. Сөйтіп жүргенде бір күні жаңа Хилун Хейф жаңа Гамендан Дунган үкіметінің бір әскери офицері жаңағы келетті бір қазақтың ауылын шабады. Былайша айтқанда Елісхан батырдың ауылын шауып, жаңағы Елісханды байлап алады. Оның қожақын деген емір әніс ағасы болды, батыр кісі. Олардың бәрін тұтқын қалып, жолда келе жатады да, бұлар көңіл көтергісі келеді жолда. Мен би билеткісі келеді, қыздарға қырындағысы келеді, сол кезде қазақтың жаңағы Елісхан бар бәрі намыстанып шығып, бұл 39-шы жыл. Түнде көтеріледі тағы жаңағы Хи фамилиялы дүнген жаңағы әскери басшыны өлтіреді жүр. Бүкіл әскерлерін өлтіріп, қару жарақталып, сосын енді бұлар Шинжанға барғанда жағдай белгілі, өздеріңіз білесіздер. Тонғандарға сыймайтын белгілі болды олардың үлкен офицерін өткізді, сосын бұлар амалсыздан Тибетке қарай көшеді. 1939 жылы жаңағы басталды көш. Шекараға Алтай халифа марқұмның жазуынша бір жыл бір айда жеттік деп айтады. Оған жолда Тибетке, иә, Зайыптайжының ауылы қосылады. Ол 1940 жылы бастап көшкен. Тибеттің енді шекарасына барады ғой бұлар. Тибеттің шекарасына барғанда олар мына жақ Тибет, мына жағы Үндістан. Тибет кәдімгідей Үндістанға хабар беріп қояды, осындай бір көш келе жатыр. Олар өте жауыз. Иә. Барған жерін қиратады, бүлдіреді, сүйдеді деп. Сонымен сол жерге барғаннан кейін бұларға артынан Тибеттің әскері қуып келеді, ар жағынан Үндістанның әскері. Екуртода қалады. Жаңағы Елісханның ауылы, Зайыптайжының ауылы кәдімгідей. Қиын жағдай. Енді бірақ мылтықтың түтігіне қарап өскен елдің балдары ғой олардың бәрі. Қару жарақ бар. Сонымен Тибеттің әскерін бірнеше рет бетін қайтарады. Сөйтіп жүргенде бұларың шолғыншыға жіберген жаңағы адамдарын Үндістан әскерлері ұстап қалады. Шолғыншыға бір 11 адам жібереді. 9 адам жібереді. Жетеуі өледі сол жерде. Үндістан шекар әскерлерінің оғынан екеуі жараланып қалады, біреу шұңқырға жатып аман қалады. Сосын Смағұл деген кісіні үндістер ұстап алады. Сосын енді оны тінтпей ме денесін? Бүкіл тінтіп келген кезде қазақтар білесіздер өздерін тұмар тағып жүретін. Кәдімгі дұғаны сыртын орап тағып жүреді ғой. Сол тұмарды көреді олар. Қараса ішінде Құранның аяттары бар. Сосын енді ол кезде Үндістан мен Пәкістан бөлінбеген қыз ғой.
Бул анау Кашмирдин түсү. Кашмир деген мусулмандар туратын жер. Сол жерде ана аскери офицер чыгыран. Ол мусулман болуп чыгат дагы. Сосын казактарга көз карасы өзгөрө баштайт. Сосын энди сол жерден шала уйгур тилде бирөө да алып кетип, булар мен аудармашырып сөйлөштүрөт, сөйлөштүрсө, алар айтат биз осындай осындай. Мына жактан Тибеттен качып келебиз, ана жактан Гамендан, Кытайдан качып келе жатırmız. Биз энди боскун ретинде сиздер кабылдасаңыздар деп. Сонун мен жаңагы мусулман аскери офицердин көмөгү менен булар 1941 жылы 42 айында шегерадан өтөт. Сонда Үндістан шегерасында. Үндістан шегерасында. Бул биринчи көрүштүн шегерасынан өтүү. Онда Алтай Халифатамыз айтат, 5000 ауылдан 5000 адамдан 3039 адам шегерадан энди тизимделип өтпөймү? Сондай өттүк деп айтат. Жаңагы каруларын өткүзөт, малдарын өткүзүп, саны менен сол өтүп, сол Кашмирдеги жаңагы сол жакка келип буларды коностандырат. Энди көмөктөшкөн жагдайда көмөктөшөт, бирок энди ошол жактагы жагдайды артынан айтайын, өйткөнү уже ауыр аяк климаты башка. Энди ошол экинчи көчкө карай бесиз. Энди экинчи карай көчкө болот. Булар кетти сонун менен. Бул барып казыр Кашмирдин эргесинде тур. Эргесинде тур. Үндүстанда. Түтүн саны канча экен бунун? Түтүн саны алар айтат. Жаң 5000 дай деп отурсуң. 1000 дай түтүн саны дейди. Чегерадан тизимдикке кирген. 3339 адам кетти деп жазат. Халиф Алтай айтат. Энди сонун менен жаңагы арт жактагы Гансу Чинхай провинциясында калган эл бар го. Агы бар. Сүтүп жүргөн кезде Алтайда Ле Тарбагатайда Ушаймак өкмөтү курулат. Өзүңүз билесиздер, Оспан Силямбул деген батыр Алтай аймагынын вали болот. Башкына Алтайдын акими. Сүткөндөн кийин ул 47-48 жылдары ул айтат энди ана бөс көшүп кеткен элге кабар жиберет. Ай, эл тынчталды. Энди кайтыңдар силер, эрен кабыр Алтайларыңа кайтыңдар дейт. Сонун мен 1947-48 жылдары бир бөлүм эл кайтат. Көбүнесе булар энди Алтай мен жаңагы Чинхай Гансу мен Алтайдын арасында Баркөл бар го. Баркөлгө келип турактагат булар. Бир бөлүм эл кайтпай калат. Мисалы жаңагы Кусайын Тажинин элдери сол жерде. Олар Совет калат. Гаскөл деген жер бар мына Чинхайга карайтын. Казыр Тибеттин Саржондун этегинде сөз жерде отурат олар. Энди бул жерде тагы бир маселени айтышка айта кетип керек. Шынын айтканда ошол кездеги Шаймак төңкөрүшү жеңиске жеткен мен Кеңес одагы араласты. Өйткөн 1945 жылы Кеңес одагы мынау Гитлерди кууп чыккандан кийин аларды. Энди алар 1945 жылдары Ялта келисими деген келисим болот, билесиздер. Сол келисимде Англиянын жаңагы сол кездеги президенти бар, Черчилль бар, Американын президенти бар сол кездеги. Сосын Сталин бар, бал келисимге келген кезде Шинжаң маселесин шешүүдө Кеңес одагына тапшырат булар. Кытайдагы маселе. Сол 1945 жылы экинчи дүйнө согуш бетти го. Сол кезде Ялтада келисим болгон билесиздер. Үч элдин негизги. Ол жаңагы Кеңес одагы, Англия жана Америка, Америка Курам Штаттары. Сол кезде осы Кытайдагы маселени, Шинжаңдагы маселени шешүү жаңагы Сталиндин эшисине тийет. Бул сол кезде сиздер ойлойсуздар, Оспан не үчүн энди Оспан чын айтканда өкмөт курду го? Бел курду, Шығыс Түркістан Республикасы курулду 44-нчү жылдары, 43-44-нчү жылдары. Өйткөн сол кезде оган Кеңес одагы аларга көмөктөштү. Өйткөн себеби анау экинчи дүйнөлүк согуш басталган кезде жанагы Шинжаңдын губернатору Шыңшысай Кеңес одагынан баш тарта баштады. Өйткөн ул ойлоду, немистер буларды жеңип кететин болсо, эртең менин басыма кыйын болот деди да. Сүйтүп баш тарта баштагандан кийин Кеңес одагы Оспан батырга жана сонун башка да казактарга, аскерий топторго көмөк берип, аларды Шыңшысайга каршы айдап салды. Сөйтіп Шыңшысай өкмөтүн булар аударууга мүмкүндүк алып, кадимкидей Шығыс Түркістан Республикасы курулган болатын. Бирок 1945 жылы булардын бүкүл тагы да Сталиндин колуна келди го. Сол кезде бул дереу Оспандан мектупта Кеңес одагы өкмөтү өзүнүн аскерий кеңешчилерин баарын чакырып алып, сонун бирге аскерий каруу-жарактын баарын жана коммунисттик Кытайдын Маузунун кол астындагы аскерге бере баштады булар. Гуменданга каршы согушту, Османга каршы согушту. Мисалы жаңагы биз айтып отурмуз го жаңагы. Осындай жагдайдан кийин
жагылай кайтадан ушуккан кезде 1950-жылы осы мөлшермен осы шилде айында Осман Батыр жаңағы Султан Шарып бастаған ел Баркөлден ауды. Сауан жақтан Қалибек Қақым бастаған көш ауды. Міне, ол 1950-жылдың жазында болады. Сол көште, мысалы, жаңағы Баркөлден ауған көште жолдағы қазақтың көшіп бара жатқан ауылдарын бомбылайды ғой. Сол ұшақтардың барлығы осы Кеңес одағының ұшақтары еді. Міне. Оны өзіңіз білесіз, жаңағы Василий Звантцев деген сол кездегі Марқакөлден кеткен Ақ патшаның әскерлері ғой. Ол 1942 жылдардан бастап кеткен болу керек. Сол қазақтардың арасында өмір сүрген, Американың Үрімжідегі сол кезде Дихуа қаласы деп қояды. Содағы елшісі Макариннің атшысы болған кісі. Сонымен бірге сол кезде 1949 жылы Макариннан Османға қашып барады. Баркөлде отырған. Сол кезде оған аудармашы болған кісі. Макаринен сол жерде бір айдай жатқан. Кейін Макаринанды сол жаңағы Османның Султан Шарптың адамдары Тибеттегі Құсайын Тайжыға шығып жеткізіп тастаған. Үш адам барады. Жаңағы Сәлабай деген кісі бар. Осы есімде қалуша тағы екі кісінің атын есіме түсірілмейді. Сонда Василий Звантцев соның бәрін айтады. Сонда ұшақтардың барлығы осы Кеңес одағының ұшақтары еді. Көрдіңіз бе? Сонда ол бұл дәлел ғой, шын айтқанда Кеңес одағының сол кездегі қазақтарға қарсы қалай күрескен. Өйткені олар ойлады, Шығыс Түркістан Республикасы бөлек көп тұратын болса, ертең ол Американың ықпалында кетуі мүмкін деген сияқты өздеріне қарсы күш таппау үшін олар біз Қытай коммунистерін қолдау арқылы ол жерде коммунистік жүйені қалыптастырып, өзіміздің бір одағымыз ретінде құрамыз деп ойлады олар. Сонымен не керек, Қытайдың жаңағы көш 50-жылы шілдеде Баркөлден кетеді. Сол жерде Баркөлде Жәнімхан деген кісі болған. Мына Шығыс Түркістан үкіметінің қазына министрі. Сол жерде сол Баркөлде ұсталады сол кісі. Ол кісінің екі баласы бар. Ол кісі де сол екі баласы да сол жаңағы Султан Шәріп Құсайын Тайжылармен бірге мына Чинхай мен Гансудың шекарасында Қайыз көл деген көл бар. Ол жерде әлі де қазақтар отыр сол жерде. Сол жерге барып орнығады. Қайыз көлінің бас жағына жаңағы Осман Батырдың ауылы отырады. Сосын содан бір белі асқаннан кейін ары қарай Тәжінұр деген жер бар. Үлкен жазық тұзды. Сол жерде Султан Шәріптің ауылы отырады. Соның оңтүстік басында Гаскөл деген жер бар. Ол жерде Құсайын Тәжінің ауылы отырады. Сол кезде бұларға келіп жаңағы Қалибек Қақымның ауылы келіп қосылады. Олар мынау Сауанның басынан асып неге барады ғой? Мына Алатаудың бір сағасы ғой. Тянь-Шань тауы деп қойды, қазақтар ол жақта Иран қабырға дейді. Сол арқылы Лопынұр деген көл бар, соны жиектеп жағалап өтіп, құмды кесіп, Құсайын Тайжының ауылына барған кісілер оларды. Сөйтіп, 1951 жылдың басында бұлар жаңағы Гансу Чинхайға қайтадан көшіп келді. Көшіп келді, сөйтіп жүрген кезде, енді Оспан ол жерде оның да өзінің ойлағаны болды. Өйткені ол жаңағы алдында Макариннамен келісті ғой. Сол кезде қандай жағдай болса, әскери жақтан, басқа да жақтан көмектесуге Америка елшісі уәде берген. Олар егер ондай жағдай болса, көп жағдайда айтылады, сол жаңағы Чинхайдағы, жаңағы Тәжінұр деген жерде үлкен тұзды жазық бар дедік қой. Сол жерде мүмкін келісуге солар келіскен. Сөйтіп енді барғаннан кейін бұл жерде бір нәрсе бар. Султан Шәріп өзі Баркөлден көшкен кеткен кезде ашық айтқан. Мен қайтып оралмаймын деген ол. Жаңағы бұрынғы көштің ізімен Үндістанға басқа жаққа кетемін деген. Өйткені ол сол мезетте өзі жалпы үш рет түрмеге түскен адам Султан Шәріп. Сол 1950 жылдары Үрімжіде болған кезде жаңағы мықтылардың бәрін жиналса ашты ғой Үрімжіде. Сол кезде бұл үкіметтің аңысын аңдағаннан кейін Сезіп қалды. Өйткені бұның балаларын оқуға шақырады Үрімжіге. Қару жарақ тапсырасың, балаларыңды оқуға жібересің деп көп сұрақтар сұрайды. Кейін әкесінің тағдырын сұрайды, бәрін сұрағаннан кейін бұл уже бастарта бастайды. Жолда келе жатқан кезде мынау Мори Шонжы деген жер бар, Иран қабырғаның бір бұрышында. Сол жерде көп татарлар бар.
Бул татар ауылларын бар кезинде Акпачадан кашкандар. Сол жанагы Оспандын маңай, Оспан деген го, Зуха батырдын маңайын сагалап сөз жерге барып аткан адамдар болар. Бир аталас кисилер го энди, жага ата жолдас кисилер. Соларга барып кадимги өзүнүн кететин айтып, коштасып, бар көлөдө коштасып кеткен адам. Сосын жанагы Акпан ай басталган кезде, булар түстү го. Иә. Жана 41 адамды сол жердеги Дунхаң деген кала бар, Гансуга карайтын. Соған керек жарақ алуға жібереді. Енді көшу үшін жолда ине жүріп керек деген сияқты қажетті құралдар керек қой, соны алып келуге. 41 жігіт кетеді, 41 жігіт. Оның бірнешеуі қалаға кіретін жерде сыртта қалып қояды шолғын шығып. Қалған 30 нешесі кіріп кетеді. Кірген кезде тура сол жерде жаңағы бас салаттағы Қытай батыс қолбасшылық армиясы деген бар, соның әскерлері ұстайды, оларды қанып тастайды. Жаңа 40 жігіттің кеткенін. Соның ішінде енді ұсталмай қалған жаңағы сыртта жүргендер бар ғой. Олар еріп хабар береді. Өстіп біздің жігіттердің бәрін ұстады. Енді бір екі аптада әскер шығады Оспанға қарсы, жаңағы Сұлтан Шәріп, Құсайын Тәжі, Қалибек кімдерге қарсы дейді. Сөйтіп хабар келгеннен кейін жаңағы мына Сұлтан Шәріптің үйінде не жаңағы кім келеді Оспан. Оспан Сұлтан Шәріптің кіші кісі. Оның үстіне Зуха батырдың ауылы Оспанның ауылынан 5 келін алған екен. Мысалы, жаңа жерде Құдандаладан бір. Құдандаладан бір. Астан қажының шешесі де шын айтқанда Оспанның немере апай екен. Енді бәрі құдандалас туысқан адамдар ғой. Аралас құрамыз. Иә. Оны ол туралы жаңағы қазір көз түріп Пәзила Сұлтан Шәріп қыз деген бар. Қазір осы Астанада тұрады, кейде Стамбулда тұрады. Сол кісі өз аузымен айтқан. Видеосы мен аудиосы бар бізде. Сонымен келгеннен кейін Сұлтан Шәріп тұрып айтады, әй, мына жау бұрынғы жауға ұқсамайды екен. Мен енді кетемін. Ел көшкен ел, елессе елессін, елеспесе мен өкпем жоқ. Деп сол көшетін ол жерде айтады. Сосын Оспан айтады, менің енді арт жағымда жаңағы батырларым бар, адамдарым бар, солармен келсейін, сөйлесейін, тағы жоспарларым бар, сосын ыңғайына қарап көремін дейді ол кісі. Сөйтеді дағы жаңағы Ақпанның 17-сі күні көш басталады сол жерден. Қыста. Қыста. Көш басталды. Ақпанның 19-ші күні Оспан ұсталды. Көш кеткеннен кейін 2 күннен кейін ұсталды. Жаңағы Қайыз көлінің басы мын жағынан жаңағы Чинхай провинциясының Шинин жағынан келген әскер келеді. Ан жағынан жаңағы Гансудың Дунхан жағынан келген. Оған дейін де соғыс процесі жүріп жатыр ғой. Соғыс саябырлап тұр ол кезде. Саябырлап тұр. Енді күш жинап жаңағы көшуінен келген есақылдарын жинап жатқан кез ғой. Сөйткен кезде жаңағы екі жақтан әскер келіп келеді. Кәдімгі үлкен тау бар. Анау таудың етегінде көл. Таудан шаңнан бұрқырап асты дейді. Шаң бұрқырап жау келе жатқанын көрінді дейді. Шайшып отырған адам Оспан. Қасында Жәнімхан Жанабіл деген бір батыр кісі болған, сол кісі бар. Сосын айтты енді бұрын ондай келген жауларды шын айтқанда Оспанның әскерлері бірден тез қырып тастаушы еді ғой. Өйткені оларда керемет бұрынғы әскерлерде керемет қару жоқ еді. Бір сары мойнақ мылтықтары болады, бес атары. Ұзағанда бірнеше пламенті болады, содан автоматы болады, одан артық нәрсесі болмайтын еді. Содан кейін шайын ішіп алады да енді жауға қарсы шығады ғой. Сөйтсе анау келген жаулардың минометпен атады да. Мұздай қаруланған ғой. Мұздай қаруланған кәдімгі кеңес одағы қару жарағы, Жапоннан түскен қару жарақтың бәрін қаруландырып тастаған ғой. Және кигіз үйлерінде минометпен атқанда допша ұшады дейді кигіз үйіңіз. Міне. Сол кезде енді жағдай қиын басып кетеді, қасындағы Жанабіл деген кісіге оқ тиіп сол жерде қайтыс болады Оспан. Сосын Оспан жаңа қызын мінгестіре атпен қашады ғой енді. Оның қашқанда жаңа Тәжінұрға қарай қашады. Ана бір белді асса Тәжінұрды. Арғай көштің артына кетіп қалуға мүмкіндік бар. Сөйткенде жаңағы көлдің желкесі жиегін жиектеп кеп көлдің бас жағынан өтеді ана жол. Сол жерде аттайып жығылады ғой бұл. Міне, сол жерде бұл кісі ұсталады. 19 күн. Сөйтіп жаңағы Қытайдың батыс дала армиясы Пың Дұқай деген генерал болған соның қолбасшылығында. Соның Оспан батыр ұсталды. Сосын олар енді тыныстап қалды. Ең үлкен қарсылық күш көрсетіп отырған сол Оспан еді ғой. Ұстап қалды тағы енді бірақ жаңағы елді қууға тағы 2 күннен кейін әскер жібереді. Көшіп бара жатқан елді қуып қайтарып әкелу керек қой.
Әрине ол жерде коммунистік үкімет үгіт жүргізіп, біз қазақ сендерге тиіспейміз, бұрынғы жерлерін көшіп барыңдар, жағдайларын жасаймыз деп, енді олар шын айтқанда көмектесті. Көмектесті. Кейбіреу андамалсыдан сенді, сонымен оларға бағынды. Арттағы ел бағынып кетті деген сөз. Сөйткенде бұлардың артынан әскер қуып шығады. Бұлар жолдан жаңағы Солташарптың ауылы, Құсайын Тайшының ауылы бар. Бәрі шығады. Қалибек бар. Yeah, Қалибек бар. Қалибек, Қалибек бар. Yeah, ол келе жатады. Сон ана Саржонға жетіп қойды. Наши аймағы деген аймақ бар. Тибетте. Жаңағы Саржон. Жон. Саржон. Тибеттің территориясына кіре ме? Е, кіріп кетті. Кәдімгі Саржон деп қойды. Гималайдың үлкен тау сілемі. Сол жерге кіреді. Үлкен сайдың аузын өрлеп кірдік дейді. Жаңағы Арыстанға жайтады да, Арыстанға шәтеді тілі жайсы. Сол кезде бала ғой енді, мал айдап жүрген адам. Кірген кезде кешіресіз, сол кезде осылар сонда мен сізге бір сұрақ қойыншы, осылар сонда олар мал жаны мен кәдімгі малды айдап келе жатыр ма? Май, мал, бірақ көшіп келе жатыр мал жаны мен. Мысалы, ол жағына қазір тоқталамыз. Сөйткеннен кейін енді арт жақтан жау қуып келді. Ол жерде шолғыншы Қытайдың әскері ғой. Қытайдың әскері, коммунистік Қытайдың әскері, Пұңдықай генералының әскерлері. Енді ол жерде олар жігіттер арт жағынан шолғыншыны көреді дағы дайындалады. Дайындалады дейді, сосын Арыстанға жайтады. Енді жігіттер көріп отқан ғой қазір. Неше деген екен сол кезде Арыстанға? Арыстанға сол кезде 13-14 жаста кісі. Жас бала екен ғой. Жас бала, иә. Сол жерден ұсталған олар басып келген кезде енді ол жерде Қодастан басқа, жабай Қодастан басқа көп аң жоқ қой. Анау Саржонның... Ол Тибеттің малы емес пе? Қайда бар? Иә. Саржонның етегінде құландар бар, түйгектер бар да, ана тауында тек жабай Қодастан жүреді. Өйткені ол жерде шөп өспейді, қылтан өспейді ғой. Бұл ең үлкен жаңағы көшкен елдің қиналатын себебі сол. Сөйткенде үлкен Қодастың бұқашшағы келеді. Сосын Қытайдың офицер қуанып кетеді да, ана атады ғой. Қасындағы адам атады офицердің. Ол енді Қодастың терісі қалың ғой, оқ өтпейді. Екі рет атады, өтпейді. Сосын жаңағы офицер мылтығын жұлып алады, ол бір атқан кезде анау құлады дейді. Қодас. Қодас құлады дейді. Сол кезде ана әскер басшы да қуанып кетіп аттан секіріп түсіп қасына жүгіріп барған ғой. Ыстиып қайтыс болады түсіпті. Әскери басшысы Қытайда. Неге? Ыс деп қояды ғой. Ол жақта ауа аз. Таудың несіне байланысты? Таудың суы биік қой, ыс, иә. Ол жерде мысалы сіз ол жерде жағатын отын жаңағы Қодастың тезегі дейді. Сіз Қодастың тезегін барып қолмен көтеріп ашпайсыз. Егер қолмен көтеріп ашсаңыз, астында ыс сізге тиеді да, улы газ ғой ол. Иә, ол сіз улап түсесіз дейді. Сондықтан оны алдымен бір таяқпен тұрып бүйтіп аударып тастап, сәлден соң барып алады екен. Соны білмей біршама адам қырылып қалуы мүмкін ғой. Иә, соны білмейді көп адам қырылып қалуы мүмкін. Анау білмеген ғой әскери басшы. Жетіп барған кезде сол жерден жаңағы анау сондай бірдеңенің ысы тигенде сол жерден өледі. Сосын олар әскери басшысы өлгеннен кейін ана әскерлер қайтқан. Өздері ұрымдаған ғой іште. Иә. Ана көшке көп болса бір мойнақ қана қалды дейді. Оны қазақтар көріп отқан. Оны айтып отырады, біз Құдай құтқарып кетті ғой, сол бір Қодастың бұқасын жіберіп деп жаңағы біздің көз тұр ғой, өздеріңіз сұрасаңыздар Арыстанға шәтеділі айтып отырады. Енді ар жақтан қарттан келетін әскер сөйтіп қайтты. Бірақ енді анау үлкен таулы жота. Ең қиыны ол бергі жақ сілемі ғой ол. Иә, жоқ, бергі жағы емес, уже Тибеттің үстінде кетіп бара жатыр. Ол жерде жаңағы жағатын отын жоқ. Күн суық. Күн суық. Отын тек қана жаңағы Қодастың тезегі. Оны тереді, оны жаңа құсап алады. Ол ыссы етін болса, адам жаңағы денесі тесіліп ауырады екен дейді. Егер ыссы еген кезде, бұлар кішкенде сәби баланың бар ғой, еркек баланың, зәрін ішіп жүреді екен, сідігін. Егер сідігін ішіп жүрген кезде қап қара болып құсса, ол жазылады дейді. Қара жалқақ болып құсады екен. Егер құса алмаса, жазылмайды дейді. Сондықтан олар жаңағы біз енді торсыққа қазір әдемі сусындар құйып ішеміз ғой, олар су торсыққа балаларды алдап сегізіп аламыз дейді. Сейсе жақсы дейді ол. Семейді деді емес ондай кезде кішкентай балалар. Енді ішіп жатқан сүті шамалы, тамағы шамалы, ол қайдан шығады. Сөйтіп қиналып келе жатыр. Малға шөп жоқ,
Malda öle bastısa ölgün soyadı kendi yetin bir bölümünü özümüz yiyemiz. Bir bölüm cenabı malga tüyülür gibi birimiz dedi. Tüyü çırpak. Yetti kadımda çapıraktap torap ağzına salıp jürgen kezde ana salıp jürgen kezde. Yesi akılı çıkıp karnaşıp jatkan mal çaynap jürgen kezde äl kiret dedi maga. Ya sütpe kadar aytat. Ya. Sütüp endi köşüp kele jatır go. Misal sonda aytat o şerde ötken jıl qaytıs boldı Markın. Masıqıt degen kişi boldı. Ana Sultan Şarıp'tın jäne ülken Anvardın balası. O şerde sizlerin awıldarıñızda Seyfolla degen son balası var. Soğuz soğuzda kebejede oturat eken. Kişkene bala. Kebejege salıp betimdi. Tüyenin üstüne kele jatır. Ya, tüyenin üstünde kele jatır. Betimdi jawıp koyat deydi. Anda sanda kep aşıp sol jañağı özüm kele jatkan tüyeni soğup sonun kişkene sütün berip koyat deydi. Mine men sol tüyemen şegirden ösken kebejeñin üstünde oturup oturup dep osı Astanada qaytıs bolganız. Soğuz aytıp oturdu. Sütüp endi kalın jañağı kebireuler tesilip awurdu deydi. Misal jañağı Zuqa Batırın sögüzde kempiri Dori degen markım Saqıp Jamal şınadı. Sögüz tesilip awurdu deydi. Sonda 2016 yılı qaytıs boldı mana keyin jılı. Zuqanın Sawatqa qızam degen kız. Sawatqa jı dep qoyat. İstanbulda qaytıs boldı. Ol söz Zuqa Batır qaytıs bolgan kezde, şahit bolgan kezde sögüzde besikte qalgan bala. Sol bar mana Abdurahman Çetin degen kız var Germaniyada turatın. Sol kişiler bar sol jañağı şeşelerin kötürüp oturuptu. Denesi tesilip ağırıp oturuptu. Tura Sarjonga jetken kezde bir günü qaytıs boldı deydi. Sonda sol kötürüp kele jatkan kezde jañağı şeşemiz, endi äjeler go, jılaydı deydi, ey mes baldarım sendere rızam eki dünyede. Mağan kıyalmaŋdar. Jolda özlerin kıynalıp kelesiŋdar, men bir jerge tastap ketiŋdersiŋer dep jalınat deydi. Endi ol tastap ketuge bolmaydı go endi. Sütüp sol bir jerge kelgende qaytıs boldı. Qaytıs bolgandan keyin bular jañağı it arka tigedi eken. Eki kereginin basın bir-birine bulay qaray. Süyekti üstüne bar kegizi jaba salat boldu. İtarqa degen sol. Sonun asında jañağı İtarqa tık qoyadı ekende qabırdı sol İtarqanın asında üydün asında qazamız deydi. Üşkeni Tibet yerinde Tibetler jerge qaytıs bolgandan kömdürmeydi o. Jerdin qaharına qaramız dep esepteydi. Olar da örtep jere bekin. Olar talağa tastap aŋqustarga jegizip jeredi. Onu YouTube'da көрүп жүрсүздөр го энди ал жагы өтө кыйын энди булар. Буларга көрсөтүү үчүн жагы үйдүн ичинен алар казат чамаларын келгенше ол муз тоң болуп жаткан жер бети арем жасылса жасырылат. Сонун үстүнө жагы колоң сөйүп күлдү тыстап сүйтөмүз дейт. Үткөн аюу кесе анан алып коёт. Каскыр коркоолор кеп жеп кетүү мүмкүн. Ана көл бирдеңе тийсе тийспейт дейт. Болмаса Kodas'tan buna bası var mı? Ülke meyzi var. Sonra hep koyup koyup dedi. Ütkene Kodas'tan ayı kırkat dedi. Kaskır ayı dedi. Süyü günü. Süyü günü. Sütü sonunda bir günde dedi. Bir iki günün içinde. Bizden avulet 61 et dedi. Abdurrahman'a kaytadı. 61 et. 61 adam. Sonun 30'u sözü de kaytıp bulup dedi. Vay bo. Isıtan getip durma köpse? Isıtan getip durma. Sosun ana soğuk koy. Ana tüyü jeteleydi, jügü artadı, biri kömüksüydü, adamlar kat terleydi o. Ne? Terleydi, olsun, dırıs, keremet kiyemede jok şıgır. Sosun ter ustaydı, ökbüden soğuk ustaydı, sosun kibir rövdür, sodan getip kalıydı. Mine. Sonu men, ne gerek, sonda ülken kisiler, yani Sultan Şarıptır var, solar aytı deydi. Ölümüzden tırımız biri artık koyuydu. Oğan da şükür. Tez köşü gerek deyip sözüden sol. Көштүк дейт, сонда канча адамдар жанагы бала чагасы менен көрүп болгон. Сол жерде калды го. Калды. Бул калган жер кайсы жер? Бул сол Гималайдын жана жотасы. Тибеттин жотасы. Мисалы өздөрүңүз билесиздер, Өмүрхан Алтын деген керемет журналист болду Азаттык радиосунда, кийин Казакстан тәуелсиздик алган кезде Казакстан тәуелсиздигин туңгуш рет согушунун аузы менен жарыялаган тууралуу ушул жерде бактарды окудук го. Согушунун акеси согузду болгон, сонда согушунун тәтей деген кажы болду агабыз. Соғысының кемпір екі баласымен сүйреді қалғанбыз. Қаншама адам сүйреді қырылып қалды дейді. Сонымен не керек сүйтіп отырып енді жаңа... Бұл жер қазірде ен ғой. Ені де бар, сол... Бұлар ен жермен келе жатыр. Қазір бұл жер... Сол анда-санда бір көлдер кездеседі дейді. Өздері сол бір ұзағанда бірнеше үй және тибеттіктер кездеседі дейді.
Onda olarga bular tespit dedi. Bu kız kezimi yazgısın mı? Siz endi oylanız. Akpanın 17-si басталган куш. Akpanın 17-си. Неше күн жол жүрүп келет сонда канча чакырым басып өткөн? Сонда мен ойлайм, ана бир 2000 чакырымга жетет. Бул 2000 чакырымга жетет. Үлкөн жол го. Ол өз карлы болсо, өзү Баркөлдөн басталып турса, караңыз. Сосын жолдон кичкене-кичкене көлдөр кездешет экен. Солардын боюнда жа бирен-саран тибеттер болот экен, алардан көмөк түшөт экен. Сүйтүп отуруп не керек сол жаңагы Казан айына карай чегараға жетет булар. Кималайдын. Не Кималайдан жаңа Үндістандын чегарасына келет. Үндістандын чегарасына келсе буларга жаңагы Тибеттер жан таптырмайт. Тибеттен аскер келет кәдимге биринчи рет кырылып согусуп калат сосын. Алдында алар деген әңгімесі тағы бар ди. Олар айтып өтіп кетті бұрынғы көш. Олардың ұланы бар ғой. Бірақ бұлардың кім екенін айтып бұрынғы қарағанда бұлар біледі. Бірақ Тибет үкіметі бұларға жаңағы нота жолдайды Үндістанға. Біздің адамдарымыз қырып кетіп бара жатыр бұлар. Қылмыстылар. Бұны бізге қайтарыңыз. Дейді сосын бұларға сот болады жүрді. Халықаралық әскери сот. Сөйтіп жаңағы соғыс болған жерді кеп тексеріп кеп қалған кезде ол соғыс болған жер Үндістанға қарайтын жер болып шығады да. Сосын жаңағы тибеттіктер ол жерде отырады. Сол үшін сол жерде бәрі осы 1951 жылы 25 қазанда бүкіл құжаттарын тіркетіп қару жарағын беріп сол Үндістан Кашмирге қарай өтеді. Ладаққа. Қару жарақты Үндістанға береді. Үндістан Кашмир ғой енді сол өзі бірге тұрды ғой. Сонымен енді осы жерде сұрайын дедім. Сонда алғашқы көш сол жерде отыр ғой. Алғашқы көш тозып Үндістан Пакистанның ішінде жүр олар. Ары қарай кіріп кетті ме? Соғынып кіріп кетті ғой. Соғынып кіріп кетті. Олар басында Ладаққа барады. Жоқ, екінші жағынан мына келе жатқан көшті сол көшті іздеп келе жатыр ғой. Іздеп келе жатыр. Таналап келе жатыр ғой. Иә. Сосын бұлар шекараны өтті. Сол жерде бір тағы бір қызық бар. Ал бұлардың ішінде Қарамолда деген кісі бар екінші көштің ішінде. Бірінші көштің ішінде Бортанғажы деген кісі бар. Бұны неге айтып отырсыз десе, бұл Бортанғажы деген кісі 1887 жылдар жаңағы Бөке Ласаға барып көшіп барған кезде адасып қап Үндістан екі бала адасып қалады ғой. Көштен адасып қап. Жап жас балалар. 13 жаста. Адасып қап Пакистан Үндістанға барып, сосын сол жақтан сол қайыртылып жүріп қажы қабырғандар мен неге барады ғой? Мекеге барады. Өзіңіз білесіз, Ақыт қажы 1907 жылдар ма? Қажыға барады ғой. Қажыға барған кезде Ақыт қажының Қажыбайын деген кітабы бар. Сонда айтады, сол жерден екі бейбақты тауып Алтайға алып келдім дейді ғой. Сол екі бейбақтың бірі жаңағы Бортанғажы. Сонда бірінші көшті бастап өткен Бортанғажы. Оны жақсы болсын, ол жер біледі ғой. Жер біледі, қай жерден қалай жүреді. Азды көпті тіл біледі деген сияқты. Ол үлкен көмек болған. Енді екінші көшті сол кісінің баласы болды, Қарамолда деген кісі. Ол кісі жаңа бірінші көшпен жаңа Үндістанға өткен, әкесі бар. Бірақ кейін 1946-47 жылдары ана жерде климат жақпай, әйелдер бала көтермей Үндістан Пакистанда жүргенде. Бір жағы сол жерде ауаның тәсірінен көп адамдар ауырып қырылады. Бөлдік болды. Сонда бұл бір 20-дай адамды ертіп бұл не арқылы? Пакистан арқылы Ауғанстандағы Памир бар ғой. Соларға келіп сол жерде бір жылдай тұрады. Жа Қарамолда. Қасында жолдастарымен. Сонда сол жерде қазақтың 5 жігіті қырғыздың 5 қызымен үйленеді қызығы болғанда. Сосын олар 45-46 жылдары жаңағы Қашқар Қотан арқылы, ұйғырлар арқылы жаңағы Тибеттің төмен жағындағы Гасколда отырған Құсайын тәжінің ауылына келіп қосылған. Қарамолдан ауылы. Жолда әрине үлкен-үлкен соғыстар болған, бірнеше адам өлген деген сияқты. Бірақ енді ол қайтадан Алтайға айтпақшы болған ғой енді. Соң Гасколда Құсайынға қосылып енді Алтайға қарай қайтайын десе, Алтайдағы жағдай белгілі болып, ел қайтадан қашып көшіп келе жатыр. Ол екінші рет тағы да көшіп өтеді жаңа Қарамолда. Сол жаңағы Сұлтан Шәріп, Құсайын тәжі, Қалибек хакім солардың ауылында сол Қарамолда болды. Міне, ол енді белгілі дәрежеде оларға жол көрсетті деген сөз. Сөйтіп енді бұлар Үндістанға өтті. Осы жердегі тағы бір сәл кідіріс жасайтын дүние, бұл жаңағы Гималай, өзіңіз білесіз. Көп кедергі болған тау ғой. Дүниенің жотасы атанған жер ғой енді ол. Дүниенің ең биік жері. Осы жердегі дүниені біз ұмытып кетесіз екенбіз. Осы жерде қанша адам жан тәсілім етті? Ақпарыңыз бар ма? Хабарыңыз бар ма? Бұл жерде бұл туралы ешкім анық мәлімет бере алмайды.
Sosun jaŋgı bul elde mif baŋız ba, jaŋgı qancha adamlardan jaş jigitler jaŋgı bağana sekildi qardın astında qalıp üstünen köş yetkizip soqalıp so soğunup so jerde qalıp ketti degen. Endi siz jaŋgı aytıp oturmaq bir kündi jaŋgı 60 bir adamnın bir avletdeki 60 bir adam 30 ölüp deydi. Ol bir avletdeki. Bälen avlet köşüp kele jatır. Sonda jaŋgı qar boran soqıp tur. Jigitler jaŋgı tüye tayıp atsa bär jaŋgı terlep tepşip sonu aman ötküzü üçün jügüret. Jerden muzdan tayıp bara jatsa arasında kigiz sap jiredi eken. Kigizden taymaydı eken go. Kigiz kigizden tutkur go. Ya kebirüler sol sayağa kulap ketet deydi. Dünya mülkümen jaŋgı jok ketet deydi. Kebirüler jarıkka tüsüp ketet jaŋgı de. Kömüsüz qalğan adam. Muzdun jaŋgıktar bolğan eken go. Ol kömüsüz qalğan adam degen ol san jetpeydi ol. Şamasy kelgendir gene sol kişkene Çoğunlayıp soğan betin jasırsa jasırdı, jasırmasa kaldı. O yüzden şimdi aytıp görek, 40 000 adam Çeyhay Gazu'a bar dedi. Kemi bir ekinşi köştü de bir neşe min adam ketti. O yüzden kırılgan adamlar san seks. Ütkene köp adamlar nesi bulmaya kaldı. Kölükleri yok. Nemese jau alıp ketti, jau kaldı, dalada kaldı, kan kırıp kaldı. Sosiyaktı. Mesela Osı özünüz bilesiz, Abdullah Bukhari degen kişi boldı. Medine kalasında mına o kaupsizlik salasın baskargan ülken bastık boldı. Sol jaŋgı Çeyhay Gazu'da jürgen kezde kuldukka tüsken bala odan bir düngöndön jaŋgı bir uyğur satıp alat onu. Mına o endi eti tiri pısık jigit eken, jolda mağan kömöktössün men kajyga baram deydi. Esegin ertip Әйел мен баласын ертіп қажыға барған кезде анау көмекші болып сол қажыға барған ғой. Сол жерде жетім бала сол жерде оқып, жаңағы арабтардың көзіне түсіп сол жерге барып, үлкен әскери дәрежеге жеткен кісі ғой енді. Оның шын аты Шәкен Сарыұлы. Ол Шәкеннің туған ісі, інісі Баркүлде. Қазір тірі адамдар олар. Туысқандары бар, Стамбулда тұрады. Қазір Қазақстанда да көп туыстары бар соғысының. Олардың балдары бар. Мысалы, мен айтып отырып. Сол сияқты ізсіз, түзсіз және кеткен адамдар, қырылғандар, Тибетке сіңіп кеткен құлдықпен дүнгенге, Моңғолға және Қытайларға кеткен адамдар ол сан сегіз. Ол бір өте үлкен тарихи шындық, тағдыр. Сонымен бірінші мен екінші көштің жалпы өткен адамның саны қанша болды? Бірінші көш жаңағыдай болды ғой, енді екінші көште мөлшер 2000-дай адам ғана өткен секілді. Қозғалған көштің саны қанша? 18 мың адам деп айтады негізі. Ал оның тоз тоз болып қаншасы тірі қалды, қаншасы қайтты ол белгісіз. Сөйтіп енді аналар барды. Ол жаққа барса, ол жақтағы бұрын көшкен барған халықтан да жаңағы кетеу кетіп жағдайлар жоқ. Климат нетпейді, дайын тұрған үйлері жоқ. Қашан құлдық болып жұмыс жасайды? Үндістанға келді ғой. Үндістанға келді, Пакистан Үндістан ғой. Сүйтіп жатқан кезде Пәкістан мен Үндістан бөлінді. Сүйткеннен кейін бұлар мұсылман болғаннан кейін Пәкістанға кетті. Иә. Сонда кейбір сол кездегі енді Қытайдың сол кездегі үкіметінің бір Қазақабат деп салып берген ауылы бар екен. Ол Үндістан жағында қалғанда енді мұсылман болғаннан кейін бұл Пәкістан жаққа өткен. Сол кезде ол жердегі бұрын барған қазақтардың мақтылығы жаңағы Алтай халифа атамыз жазады сонда. Бұлар қазақ мұхажирлар қоғамы деген құрады. Қазақ босқындар қоғамы. Олар жоқ сол жердегі адамдардан көмек сұрап құрып сосын Түркияның елшілігіне шығады. Біз осындай Алтайдан көшіп келе жатқанбыз, түркі халықтарымыз, қазақтарымыз. Сол кезде осы халықтың біраз бөлігі қайыр сұрады деген рас па? Өте көп бөлігі қайыр сұрады. Негізі толық қайыр сұрады деуге болады бірінші көште. Енді жаңдай жағдай ғой. Бірақ үкімет ол кезде көмектесті оларға босқын ретінде. Ол жағында айту керек. Үндістан үкіметі сол кезде көмектесті. Иә. Мысалы жаңағы 40 неше жасында Елсхан марқұм сол 30 нешінде 40-қа жеткен жоқ. Жас кезінде. Жас кезінде сол сол жерде қалды ғой енді. Сол жерге жерленді. Мысалы, осы сияқты ол жерде қалған адамдар өте көп. Сосын ол жерде ең қиын жағдайдың бірі жаңағы әйелдердің балалы бола алмау. Иә, тілі бала көтермепті. Иә, көтермей. Бір келіншек босанды, әйелі тірі бала туыпты десе, өшіретке тұрып көрушілік деп айтады ғой. Міне. Дененің бәрі не болады екен ғой. Үрей болған кезде адам бала көтермей қалады екен ғой. Үрей болады, климат сәйкеспейді, тіл білмейді, жағдай деген өте қиын болған. Сөйтіп жүргенде екінші көш барып қосылды. Сосын жаңағы Алтай халифа бастаған кісілер
жаңағы неде Түркияның елшілігіне сөйлеседі ғой. Түркияның елшісі сөйлескеннен кейін Түркияның елшілігіндегілер бұл Түркия үкіметіне өтініш жолдайды. Ана кісілердің қатын жолдайды ғой жаңағы жаңағы мұхажирлар, босқындар, қазақ босқындар қауымының. Сол кезде 1952 жылы Наурыз айында анау Түркияның үкімет басы бар ғой өзі. Білесіз шығар сатын. Не? Сол кісінің үкіметтің қаулысы шығады. Ұмытпасам, Наурыздың 13 күні, 1952 жылы Наурыздың 13 күні шықты дейді қаулы. Жаңағы осы Шығыс Түркістан босқындарын қабылдау туралы. Соған олар бүкіл қазақтардың бәрін сан тізімдігін кіргізеді. Сол жерде сөйтіп босып жүрген қазақтар енді әр бір жерден соның бәрі жиналып 1952-53 жылдар аралығында Түркия өтеді. 2-3 түркін болып жаңағы Түркияға Түркия үкіметі өзі көшіріп алады. Міне. Алтай деген ауыл береді. Енді біреуін Измирға көшіреді, Ниде деген жерге барады. Біреу Алтай көй деп қояды мынау Конияның қасында бір жер бар. Сәлихлі деген жер бар. Сосын еш жерге қоныстандырған, бұны білесіз бе? Негізі менің көзқарасымда олар 4 жерге қоныстандырған. Стамбулда 2 жер бар. Біреу Гүнешлі, біреу Зейтінбұрын деген жер бар. Арадар алыс-алыс қой бірақ. Қаланың ішінде бірақ жақын енді олар. Енді бір тобы жаңағы Измирге жақын жерде Сәлихлі деген бір ауыл бар. Ода қазақ ауыл деп айтады. Сол жерге қоныстандырған. Тағы бір бөлімін жаңағы Ниде деп қояды. Сол жерде Алтай ауыл деген бар, сол жерге қоныстандырған. Менің өзім білетінім, енді басқа қайсысын білмеймін. Ол жаңағы 52-53 жылдар көшіріп апарды. Бұлар көзі содан барып ашылды. Шын айтты ғой. Сөйтіп ол жерге барды бұлар. Шын айтқан оларды бір жылға шекім олар жаңа мүсәпірхана деп қояды екен. Қонақ үйлерде қазақтарды бәрін бір жағы тіл үйретіп, бір жағы тамақтандырып, киім кешегін беріп, енді босқындарға жасаған жағдай керемет болды. Сосын кәдімгі жерлерін беріп, үйлерін салып беріп, мектептерін шегім салып беріп орналастырды. Ұзын сөйлеу қысқасы. Жаңа Сұлтан Шәріпте 1954 жылдары ма, сол жерде Стамбулда қайтыс болады. Айтайын деген былайша айтқанда өз өлтірмейді, жат жарылқамайды дейді ғой. Ақыры өзіміздің түрік ағайындар сол жаңағы бордай тозып, қырылып, жаңағы қиындық көріп жүрген өзінің ата жұртындағы бұрынғы тосқан халқын құтқарып қалды солай. Биыл сол есіңізде болса Түркияға сапарында Қасым Жомарт Тоқаев осыға айрықша алғысын айтты. Түркия президентіне алғашқы сол 20-шы ғасырдағы алас күрестегі ауыр жылдардағы қазаққа пана болған үшін Түркия үкіметіне алғысын білдірді. Сол кездегі ана үкімет басшысы болған Мендерсен бе? Білмедім. Сол атын оны айтпай ақ қояйық. Оны айтпай ақ қояйық па? Сонда шын айту керек, мен өзім осы кезде ойлаймын, вот сол кісілерге ескерткіш қою керек. Ал осы жарайды, бірінші екінші көш енді түсінікті. Осы жерде осы әңгімеміз осы Түркияда көшті. Өзің бардың. Қазірген сол зәузеттер отыр ғой. Қазір екі буын ауысып үлгерді ме? Бір буын ба, екі буын ауысып үлгерді ғой. Тура сол кезде Тибеттен асқан көштен асқан мен енді оннеше кісімен сұхбаттастым. Видеолар бар. Олар отыр. Әрине енді Түркияға барған жағдайлары бар, үйлері бар, азаматтардың бәрі оқып қазір Еуропада жүр, Түркияда жүр, әртүрлі үкіметтік қызметкерлерде де жүр. Бір бөлім Қазақстанға да көшіп келді, өздеріңіз білесіздер. Қазақстан үшін де қаншама жігіттер осында жұмыс жасап жүр. Енді қазір Құдайға шүкір Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін олардың ұрпақтары да өздері де осы Қазақстан ата жұртына деген тарих мекеніне деген махаббаттары арқылы өздерінің бұрынғы тарихынан көрген қиындықтарын көргеннен кейін сол арқылы осы жаққа бейімделді. Шынын айтқанда қазір бәрі Құдайға шүкірін айтып осы Қазақстанның амандығын, Түркияның амандығын тыныштық тілеп өмір сүріп жатыр. Жоқ, түсінікті. Ал енді бұл ол кездегі барған бала дейікші, енді сол кезде бозбала шақтағы адамдардың өзі бір 70-80 дейін серіп қалды, солай ма? Сөйтті. Олардың енді былай жатқанда кәрі көз дейміз ғой, қазақтың жалпақ тілімен кәрі көздер кетіп жатыр. Қарайлар азайып бара жатыр деген секілді. Енді олардан туған немерелер келді ғой қазір. Немерелер болу керек қазір. Олардың ахуалы қалай, тіл білуі қалай, ассимиляция қалай Түркиямен? Негізі көп жағымды дүние айтпайды ғой. Сосын олардың мына Қазақстанға деген қайтқысы жоқ деген де пікірлер бар.
Энди өз көзүмдө. Жок, мен өз көзүм көз карасым менен караганда, әрине енді қазіргі немере шөберелер, бірінші айтқанда 3-ші ұрпақ, таза түріктеніп кеткен. Түріктеніп кеткен. Бірақ олар өздерін қазақ екенін біледі. Қазақпен бәрінің байланысы бар. Қазақ тілін үйреніп жатқандар да бар. Оның үстіне Қазақстан үкіметінде қазір отандастар қоры бар, дүниежүзі қазақтар қауымдастығы бар. Сонымен бірге жаңағы мен Стамбулда білетін 7-8 қазақ мәдени орталықтары бар. Олар сол жаңағы өздерінің сондағы ұрпақтарын осы Қазақстанға бейімдеу, ұрпақтарын қазақ ретінде сақтап қалу үшін түрлі шаралар өткізіп жатыр. Мойындау керек. Сондықтан ол оларды мен 100% түріктеніп кетеді деп айта алмаймын. Әрине, ол өзінің тұрған ортасына байланысты түрік тілін білуі мүмкін, бірақ бәрібір Қазақстаннан алшақтап кетпейді солардың барлығы. Алшақтап кетпегенде Қазақстан үкімет тарапынан да оған белгілі бір байланыстар болмаса болмайды ғой. Белгілі мөлшерде бұл өзінің қара шаңырақ ретінде соларды бауырына тарту, соған қарекет жасау деген секілді дүние болмаса, менше қазір өзіңіз байқасаңыз, көш сая бұрылады. Оның ішінде Европада көште мүлде жалпы қозғалыс жоқ деуге болады. Енді біз Түркияны белгілі мөлшерде Европаға да жатқызамыз. Иә, ол жерде бір нәрсе бар. Шын айтқанда Қазақстанның қазіргі саяси экономикалық жағдайы әсіресе мынау халықтың тұрмыс дәрежесі өте төмен. Ол мойындау керек. Қиындық көп. Бірақ Қазақстанда бір жақсы ел, жер кең болғаннан кейін әйтеу жақсы өмір сүріп жатыр деп айтуға болады. Енді сондықтан енді олар өздерінің жылы орнынан мұн жаққа ешкім келгісі келмейді. Тіптен осы Қазақстаннан шетелге кетіп жатқандар өте көп екенін өзіңіз де біліп отырсыз ғой. Бірақ енді бұрынғыдай заман қазір басқа өзгеріп кетті. Мысалы бұрын бір адам басқа жаққа көшіп кетсе, ол бүкіл туыс туған дос жаранның бәрінен қозып қалатын еді. Қазір әлеуметтік желі арқылы қалайша айтқанда күніге сөйлесіп біліп отыр. Қажет болса қазір онлайн оқып отыр. Әрине Қазақстанның оларға көңіл бөліп отырған шамалы, тек сөз жүзінде айтамын, виза беруге көмектесіп, былай әлеуметтік жақтан болмаса да әйтеуір ақпараттық жақтан қолдап деген сияқты сондай шаралар өткізіп жатыр. Мысалы өткенде Түркиядағы көштің 70 жылдығына байланысты Қазақстан барып концертін қойып оларға үлкен рухани көмек қойдың өзі. Үлкен шаралар өткізіп жатқан. Бір футболдар ойнатады, иә? Олар ойнайды. Өздерінің жылда өткізетін жастарының несі бар. Олар да шамаларын келгенше ұл қыздарын басқа ұлттың халықтарымен үйлендіргісі келмейді, мысалы. Әсіресе Иранның қазағында осындай өте аса сақтық бар екен. Иә. Түркияда да сол. Түркияда Иранның қазағы бірақ тілін сақтап кәдімгідей отыр енді олар. Олар бір текте отыр ғой. Олар ана Горган қаласында отыр ғой, Иранда. Горганда отыр. Сосын тағы Шираз қаласында бір 7-8 семья бар. Олармен де біздің байланысымыз бар енді шын айтқанда. Сосын Пакистанда жаңағы бір ауыл бар, 40-тай семья. Бұл енді соңғы сұрақ болсын, жалпы осы жерде біз сол көштің оның негізгі сол көштің бәрі бірде сол шеңбердің ішіне кіріп тұрған оқиға бір бұл Зуханың тағдыры. Ол кісінің жаңағы басының ауруы. Біз енді бұны роман арқылы білеміз. Зуханың басына кешкен халдің барлығын ойбай. Әсіресе кешке жақын соны беретіндер. Сол Құсбегеннің романы мекен. Батырхан Құсбеген Зуха батыр деген роман. Иә, сол ғой. Соны оқитын. Сол арқылы білеміз. Осы Зуханың мына мына жерде осы жерде сәл шегініш жасап кететін дүние сол осы қазақ топырағында туып қазір мына Семей төңірегі өзіңіз білесіз, иә? Иә, қазіргі Абай облысының осыдан біразға жақын Кендірлік деген өзіңіз Кендірлікте оқыған жоқсыз ба? Кендірлік өзені ғой. Кендірлік деген мектеп жоқ па? Кендірлік деген мектеп жоқ, мектеп өзен бар. А, ол сол жерде туылған қазақ соғысы мысалы Зуха батыр. Оны айтып отырсыз, ол шынын айтқанда жаңа 1866-1867 жылдар туылған кісі ғой. Былайша айтқанда Әлихан, Бөкейхан әбтұрын жаңағы бәрі шамалас, бір дәуірдің адамдары бәрі тағдырлас болды мысалы. Шын айтқанда рухани жақтан да бірге болды. Кезіндегі мысалы алаштан қаншама адамдар Алтайға барып жаңағы мысалы Райымжан Мәрсековтер сонда өмір сүрді ғой. Шәкәрімнің балалары сонда кетті. Оның барлығы бекерден бекер емес. Бәрі бірге жұмыс жасады, бірге жұмыс жасады. Мен Мәрсековтер бір ғой. Бұлар әр ертеректе кетті ғой. Иә, иә. Сол алып баруы қалай, не себептен болды ары қарай кетіп қалуы? Зуханың өзі Зуханың ауылы сонда мынау шамасы Зайсан төңірегінде туған болып тұр ғой, Кендірлік өзені болса. Иә, иә, иә. Зайсан төңірегінде туып өсті ғой бұлар. Зуха 15 жас мөлшерінде 1881-82 жылдар жаңағы Алтайға қарай ауып барады. Өміртай Нашинұлы деген би болды ғой, Алтайдың төрт би төренің біреуі сол кісі еді, соған Алтайдың арғы бетін ауып барды. Алтайдың бергі бетінде отырған ауыл шын айтқанда. Бұл енді Алтай төртке бөлінді ғой, шындығын айтқанда төрт жағында да қазақтар отырғаны өтірік емес мысалы.
бәрі бір жер еді, бірақ енді қазір тарихи тағдыр осылай болып тұр ғой. Сонда қаншамалаған осы Сарыарқаның, осы Шығыс Қазақстан деп қоямыз қазір, мына Алтайдың өңірінде қаншама қазақтар осы жақта қысым көбейген кезде міндетті түрде түрлі себептермен жаңағы Алтайдың арғы бетіне ауып барды. Мысалы, ол кейін Алтай мекен болмағаннан кейін жаңа өткен енді Сталиннің қалай нәрселер істегенін көріп отырсыз ғой, Қытайдағы Камендан билігімен бірлесіп отырып. Сосын жаңа Баркулға ауып барып, Баркулден Үндістанға ауып кетті. Бұл енді жалпы біз айтып отырған жаңа біз екі ақ көшті айтып отырмыз. Е, ол ана көшке кетсе ол байтақ әңгіме кетіп қаламыз. Анау 1954-63 жылдардағы Қазақстанға кеткен көшті айтатын болсаң, ол деген тіптен керемет үлкен әңгіме. Оны айта беретін. Онда кейін айтармыз, е. Е. Мынау енді сондай тағдыр. Енді кейін 1990 жылдар Қазақстан тәуелсіздік алмай тұрған. Оны өзіңіз жақсы білесіз. Біз әзірше екі көшке хақында ғана кейін мында айтармыз, е. Оған уақыт. Былайша айтқанда енді сол жаңағы Зуханың өзі 1880 жылдардан басталған көші Семейден. Қазір 1100 жылдан асып кетті ғой. Қайтып айланып, өзінің туған топырағына келіп тіреліп тұр ғой. Вот міне. Біздің тағдырымыз осылай болып тұр. Мынау ойлаймын да шіркін, қазақтың тарихы әсіресе трагедиясы да, тарихта дегеннің бір трагедиясы әлі екрандалған жоқ. Әлем мен білет шығар, бірақ бейхабар қой. Мен өзім ойлаймын шіркін, осы Алтай ауған ұлы көшті, шынымен де ұлы көш, ұлы көшті, әлемдік экранға шығарса, мысалы, Голливуд шығарса деймін да, мен ойлар едім, бұл әлемнің ең адамзат көретін, ең жоталы киносына айналар еді. Тіпті басқасын айтпағанда кейде мен қиялдап кетемін да, директ фильм жасаса мысалы. Анау сол жаңа сіздің Баркөлден басталды ғой. Сол жерден бастап камерамен кәдімгідей белгілі бір экспедициялық топ жүріп отырып солар жүрген жер. Шамамен жаңағы ыстиып өлген жер. Шамамен жаңағы енді бар ғой дерегі бәрі қағазға түскен жер ғой. Жаңағы қотасты атқан жерінен бастап, ана жерде адамның қалған жерінен бастап түсірсі деймін да. Қандай керемет. Міне, бұл екі рет осыған талпыныс болды. Өзіңіз білесіз, Сапар Ысқақов деген өзіміздің үлкен меценат ағамыз бар ғой. Сол кісі бір жолы хабарласты маған. Бесін сіздің анау Абдулла Бұхаридің тағдыры жаңағы. Құлдыққа түсіп, кейін Мекеге барып, билікке жеткен. Сол кісі туралы неңді оқып шықтым, біз осы туралы документальный фильм түсірсек дейді. Бүкіл жарайды деп ол кісімен барып кездесіп, біз сол жаңағы көш жолынан бәрінен басып өткіміз келді, бірақ Қытайдың үкіметінің оған рұқсат алу мүмкін емес дегеніне кейін көзіміз жетті, кейін мынау пандемия басталып кетті, сонымен қалып қойды. Бірақ Сапар ағамыз жаңағы Абдулла Бұхари туралы жарты сағаттық документальный фильм дайындап оны шығарды сол үште. Мен сонда сол соғыс туралы сөйледім. Ода бір үлкен, сол енді соның бір бөлігі ғой. Сосын кейін Айдын деген бір бизнесмен ағамыз бар Астанада, Алматыда тұрады. Ол кісі айтты, мен кино түсіртемін деді. Кезінде өзі кино саласында жұмыс істеген ба сондай. Тамаша болды. Иә, бірақ мына пандемиядан кейін бәрі тоқтап қалды шын айтқанда. Бұл енді біздің тағдырымыз. Семейден басталып қайтып айланып Семейге шығып келу деген енді. Әрине. Ол деген қандай циркуляция ғой, былай айналып кеп қайтадан. Сол 100 жылдан кейінгі барып, ұпай түгенделіп, міне, соның ұрпағы сол топырақтан анау осыдан бір ғасыр бұрын кеткен топырақтағы ахуалдың бүгін міне, сен кейіпкер ретінде мен сөйлеп отырсың. Азат Қазақстан топырағында азат, иә. Енді бірақ қазақтың көші деймін де. Мына Ақсел Сейлімбектің айтады бар, Құдай қазаққа екінші елім айды көрсетпесін, қайтадан екінші елім ай яғни жазылмасын деп. Енді Қаратаудың басына көш келеді, Көшкентай мырза осы келеді. Өте мұңлы ән ғой. Сол қайтадан қазаққа айтылмас екен деймін енді. Қазірден мынау енді ішкі әрине батысқа көшу иммиграциялық күш бар ғой қазір, батысқа көшу бар. Бұл енді жақсы тұрмыс үшін көшіп жатыр ғой. Бұл да енді түптің түбі социология бұны да зерттейді ғой. Бұл мүмкін біздің ұлттық мемлекет, оның ресурстарын, оның игіліктерін игермегендіктен болған ахуал болуы мүмкін. Оған да әлеуметтану әлі анықтамасын береді. Жәңегі 60-шы жылдардағы мысалы көш, ол енді біз кейін бұған тоқталамыз, 60-шы жылдардағы келген көш, онда келген потенциал, онда келген мысалы жазу, онда келген мен осы
bir dünyanı rastayım. Jalpı bizden atau, elümettik atau, oralman bulan men işki mazmın Kazak'tan kutu orası koy. Kaytadan kelgen. Ondağa 60-cı yıllarda kelgen köştün, bala arkalı, nemir arkalı kelgen Kazak urkaniyetine kosulgan tege ürünü. Ықпалы, потенциалы, олардың әдебиеттегі, немесе өнердегі күші қақында әлгендей ешқандай анықтама айтылған жоқ. Бүгін солардың саны мынандай болды. Солардың бүгінгі ұрпақтары осындай қызметте жүр деген мәселе, немесе өнерде осындай өлшемдер жасады деген нәрселердің бәрі де баға берілген жоқ. Сондықтан бұның да уақыты келеді деп есептеп, беге. Жоқ, өте дұрыс айтасыз. Иә. Мысалы, жаңа айтып отырсыз, мысалы, жаңа 1937-38 жылдағы қуғын сүргін бар ғой. Ол жаңа Монғолияда да болды. Иә. Қытайда да болды, Қазақстанда да болды. Енді ашаршылықтың бөлек әңгіме ғой. 32-33 жылдардағы ашаршылықтың енді ол тауқыметі деген одағы жап өте қайғылы болды. Мысалы, қазір Ауғанстандағы қазақтардың санын өткенде ресми сыртқы істер министрі 200-ден астам деп айтып еді ғой. Қазір бізге келген мәліметтерде бірнеше жүздің тіпті 100 мың, бірнеше 100 мың тіпті миллионнан асады деп отыр. Мысалы, өйткені жаңағы босып барды сол жерге қалды. Иә. Қалғаннан кейін жан бағу үшін сол жердегі халыққа берілді, жаңа өзіңіз айтпақсыз, асмелсияға түседі. Немесе өзін жасыру керек біреулерде. Мысалы, Кеңес одағының әскері кейін оған кірді ғой. Кірген кезде одан тағы қазақтар қашып 70-ші жылы кірді. Иә, Иранға қашып өтті, қаша алмағандардың бәрі біреу өзбек болып жүрді, біреу түркмен болып жүрді, біреу пуштун болып жүрді. Өйткені қазақ екенін білсе оның артынан түсуі мүмкін. Қазір олардың бәрі енді біз қазақпыз деп айғайлап жатыр. Шын айтқанда. Ол да жаңағы сондай күрделі тарихтың біреу. Шын айтқанда ол қазақтың басынан не өтпеді? Бәрі өтті. Сондықтан енді сол тарихты түгендеп, ертеңгі ұрпаққа, ай, сен кеше ата-бабаң осындай қиындықтар көрді. Сондықтан жаңағы бізге береке бірлік керек, болашақ керек. Ең маңыздысы сол әрбір қазағымызды жаңағы аялап, оларды бізге қазақтың бір потенциалы ретінде қарап өзімізге тартпасақ, ол біздің болашағымыз қалай болады? Ол да маңызды нәрсе. Шын айтқанда, әрбір қазақ, әрбір капитал ғой қазір. Адамның саны сапаға қызмет етеді деп айтады мысалы. Сапа саннан шығады дейді. Иә, иә. Рахмет беке, мынау тағы да алғысымды білдіремін. Өйткені бұл шынымен де өте шетін, өте ауыр қазақтың бір тарихы осы көш. Шыны керек қанын сауғалатып отырып, шылым жайын әзір қалған. Мына жерде бір қызық емес, енді бір қайғылы тарих қоса кетейін. Жаңағы ел Алтайдан көшерде 1928-30 жылдары мынау қалбан ынтыққан деген тарихшы зерттеуші кісі бар ғой, сол кісі айтады. Сол кезде атан түйе боздап мына иттер ұлыған дейді. Бұл сезгер екен ғой хайуан деген нәрсе. Соны енді жаңағы енді бота сөлінген бозынген боздайтынын білеміз. Ал атан түйе боздайтындай бұған не қауіп келе жатыр, не қиындық келе жатыр? Елдің бәрі күңіренді дейді, сол кезде күңіреніп бір жамандық болады деп кәдімгі дайындалған ғой. Енді өзіңіз қараңыз, сол Алтайдан жаңағы сол біздің түйелер көшті, Үндістанға шығып жеткізді. Сонда анау Баркүлден кеткенде мынау Шинхай, Гансуға кететін жолда қалың тасты қорымдар бар. Сонда жүрген кезде адам түйенің табаны ойылады ғой. Кәдімгі түйені тағалайды ғой. Иә, кәдімгі тағалайды. Енді таға таппай қалады ғой кейде бұлар. Кигізіп кәдімгі. Иә. Сонда түйе табан жарыла береді ғой. Иә, жарылып ойылған кезде шөгеді екен дейді. Қайтып тұрмай екен дейді. Тұрмай, сол боздап жүреді. Өледі екен дейді ғой. Міне. Төмен табан тесіліп кетеді ғой ұзақ жылдарда. Иә, иә. Сол түйенің табаны тесілген көш қой соның бар. Ой, енді сондық. Адам ғана емес, хайуан да, мал да ол жерде өте үлкен. Иә, мен хүкімет тағдырды бастаңыз. Қалай болғанда да жаңағы сөзді жайдан жай айтқан жоқпын. Бұл енді біз өзіміз білетін тағдыр ғой. Шет жағасын білеміз, естігеміз, ондағы көрген зұлматтарды қаперіңе түсірсең, төбе шашың тікірейді дейтіндей дүние ғой. Бірақ бұны әлем білмейді. Мен бағана айтып жатқан сол ғой. Бұны әлем білмейді. Бұны керемет деп отырған өркениет Еуропаң білмейді. Мәселен, оны әрине осыға біз талпыныс жасағанбыз жоқпыз. Бұған. Иә, мысалы, біздің трагедияның экрандалуы деген. Бірақ бір қуанатын дүнием осы, біз ғұрыптас, бізден кейінгі мынау жас режиссерлар ақырын бұны қазір сахналауға әрекет жасады. Есіңізде болса, Алтай Ауған ұлы көшпе міне театрда қойылды. Театр, мына біздің ұлттық академиялық театр қойды. Қалай болғанда да алғашқы қадамға әрекет жасады.
Әнді әрине, енді ол жердегі көштің жетіспейтін дүниелер, әгі театрдағы көріністері жетіспейтін әттеген әйін жерлері болды, бірақ қалай болғанда да соған алғашы қадам жасалды. Әрине, оны сақын алып деген өте оңай дүниеміз, бірақ қалай болғанда да соны енді өзіміз көрдік, боталап, бүкіл ел соңқылдап жалап отырды. Десек те енді міне ақырын-ақырын осы көшке де, өйткені міне кез келген нәрсеге қайтып халықтың қайырылысып беріп, оған үңілу үшін де уақыт керек та, өйткені. Сондан біз мынау қалай болғанда Алтайдағы көш қазақтың жер ауған, ел ауған территориясы болмаса, елдігі болмаса көрер күнің осы дегенді көрсеткен қасірет қой. Құдай енді осы қасіретті біздің басымызға қайтадан бермесін. Әйтеу бір шаңырағымыз бар, топырағымыз бар, соның ұрысын тілейді деп ойлаймын кез келген есі сау азамат. Өте дұрыс айтасыз, анау қазақта бір сөз бар ғой. Қайда барсаң қазаның құлағы төртеу деп айланып келгенде бізге осы Қазақстаннан керемет жәннат жоқ бүкіл дүние жүзінде. Ол енді қазір анау мынау себептермен шетке жастар кетіп отыр ғой. Бірақ бәрібір мен солардың шіркін қайта Қазақстан оралғанын қалаймын. Өйткені оларға қайда жүрсе де Қазақстаннан артық жер жоқ. Ол айдан анық қой, бірақ мәселе былай ғой. Мына жерде бір нәрсені түсіну керек беке. Мына сіздің біздің іздеп бара жатқан дүниеміздің бәрі әрине материалдық игіліктер ол жердегі. Бірақ сіз ол кезде Халидинді ашық басаңыз, енді ақ сүйектер ішетін бейіс киім тағы ма бірдеңелер тұруы мүмкін. Қалтаңызда кошелекті ашық басаңыз, доллардың сықырлаған бірнеше тұруы мүмкін. Бірақ осының бәрі отан деген ұғымды бере алмайды. Өйткені отан деген нәрсе біз өз ортаңда тіліңде сөйлеуіңіз, сіздің біздің үйге келіп қонақта отыруыңыз, таң атқанша ән айтуыңыз, әңгіме соғу ол жерде жасалынбайтын дүние ғой. Ол отанда ғана жасалатын құндылықтар. Америкада оны сіз жасай алмайсыз. Өйткені ол басқа ағыстағы, басқа өзінің дәстүрі бар. Ол басқа әлем. Басқа әлем. Сондықтан дүниеде ақшаны бір ел беретін шығар, жақсы игілікті бір дүниені беретін шығар, бірақ отан деген ұғымды бере алмайды. Отан деген нәрсе ол өзінің болмысын, өзіңнің қалай жүргің келсе, ана жерде шөпте жатып, өзіңнің енді өзіңнің жерің, төркініңе келген қыздың әңгімесі секілді дүние ғой. Бұл жылылықты, бұл еркіндікті кез келген ел бере алмайды. Мәселе сол үшін ғана отан керек. А бірақ сол отанды, сол атмосфераны, сол жағдайды бұл ел жасауға әбден. Ол жасаудың ең бірінші кілті мен айтайын. Қақысы да бар. Мен көзқарасым бойынша. Ол бірінші тәрбие керек. Әл-Фараби айтады ғой, тәрбиесіз ұрпақ ұлттың қашауы деп, ол бекер сөз емес. Тәрбие керек. Тәрбие болса, жамандық болмайды. Былай жатқанда тапқан табысының өзі таза болу керек қой. Егер ол былайша адал еңбегімен таппаған болса, ол бәрібір оған жақсылыққа келмейді. Бізге жабайы жаңағы материалдық көзқарас емес, тәрбиелі жаңағы таза материалдық көзқараспен болашаққа қарағанда мүмкін олардың бір бөлімі қайта оралатын шығар деп ойлаймын. Жақсы. Құрметті беге, құрметті көрермен қауым, бір келелі сұхбат болды ғой деп есептеймін. Шынымен де бұл қазақтың басынан өткен біздің оқулығымыз жұқа болғанмен тағдырымыз. Қадыр Мырзалиевтің сөзі ғой, Қазақстан тарихының оқулығы жұқа болғанмен көрген көрушегі тағдыры қалың деп. Сол қалың тарихтың, қара тарихтың, қатпарлы тарихтың бір осы Алтай ауған көш өте жүрегіңді қозғайтын, былай жатқанда сүйегіңді жастатын өте ауыр тағдыр. Бір енді бұны біз айтып түгесе алмаймыз, десе де келіп соған өзің әрбір сондағы кейіпкерлері бағанағының бәрін және тіпті көшті адасып жүріп жетім қалған балалардың есіміне дейін өзің түгендеп қарап сол кісілердің бұлар ескі көз ғой енді бұлар енді жоқ соның барып және түсіріп ап жазып ап таспаға қалдырып жатқаныңыздың өзі сол тарихқа деген ар жақтындағы қасіретке деген құрметің ғой деп есептеймін келіп мынау пікір білдіргеніңе алғысымды айтамын тағы да. Рахмет, рахмет. Есептікпен көрсейік. Осымен сұхбатымыз тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Аман сау болыңыздар.